Солтүстік Қазақстан облысында жұмыс күші жетіспейді. Жергілікті іскер азаматтар ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасы Тимур Құлыбаевпен өткен кездесу барысында кадр тапшылығы мәселесін көтерді. Төраға ең алдымен мал шаруашылығымен танысты. Оның ішінде ірі қараны асылдандыру және сүт өндірісіне қанық болды. Бұдан соң ауыр машина жасау зауытын аралап бизнес өкілдерімен кездесті. Жиын барысында кәсіпкерлер өздерінің көкейкесті сұрақтарын қойып, оларға тұшымды жауап алды. Келесі жылға кәсіпкерлікті дамытуға ел қазынасынан 500 миллиард теңге қарастырылған. Оның 150 миллиарды үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасына бөлінбек. Бұл ретте солтүстік Қазақстан облысы 91 жоба ұсынуды жоспарлауда. Қазір сіздерге бәсекеге қабілетті жаңа өнім түрлерін игеру керек. Ұзақ мерзімді келісім шарт бойынша Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қорымен бірлесе көмектесетін боламыз. Бұл екінші деңгейлі банктерге де тиімді.